Ал Костанай облысында биыл 6 адам суға кеткен. Оның екеуі кәмелеттік жасқа толмаған бала. Былтырғы осы мерзіммен салыстырғанда қайғылы оқиғалар саны екі есе көп. Қазір өңірде арнайы жабдықталған екі қоғамдық және 15 жекеменшік жағажай бар. Ал адам қазасына ұшырағандар жағажайлардың барлығы суға шомылуға арналмаған орында болған. Мысалы, ағысы қатты Гагарин бөгеті қазір жұрттың көп жиналатын демалыс орнына айналды. Соңғы қайғылы оқиға сол тұста болды. Ер адам үш әйелді құтқарам деп жүріп өзі суға кетті. С 1 июня. Бірінші маусымнан құтқарушылар күшейтілген жұмыс кестесіне көшірілді. Олар тұрақты түрде жергілікті полиция қызметкерлерімен кезекшілік рейд өткізіп тұрады. Бүгіннен бастап күндізгі сағат 11-ден түнгі 12-ге дейін барлық жағажайлар бақылауда болады. Ол жерлерде құтқарушылар бекеттері орналасып, арнайы көлік басында кезекшілік жүргізеді.